сәлем оқырмандар арнама тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар ол бала кезінен қызғаншақ еді анасы базардан әпкесіне көк бұған қызыл шұлық әкелсе әпкесінің көк шұлығы әдемідей көрінетін қызғаныш оты алаулап іштей өкпелеп те қалатын әпкесін әкесі сәл еркелетіп жақсы сөйлеп жатса да бұның қызғанышы оянып бұртиып басқа бөлмеге тығылып алатын осы әдеті өскенде де қалмады Сыныптыз қыздардың бірі әдемі не жаңа киім киіп келсе қызғаныштан жарыла жаздайтын сол қызға бірнеше күн сөйлемей қоятын алғашында үндемей қалатын әдеті кейін кейін өзгерді енді ол өзінен асып кеткендерді кекетіп мұқатып үшін алатын дәрежеге жетті бірақ осы қызғаншақтығының пайдасы да тиді ол өзінен ешкім асып кетпеуі керек деген пікірді ұстанып мектепте үздік оқыды қызының тырысқақтығына қуанған әкесі бұл бұртиған сайын мұның бұл қылығын қызық көретін ал анасы болса іштей қызының бұл мінезінен секемденсе де үлкейіп ақылы кіргенде қояр деп үндемейтін бірақ ауру қалса да әдет қалмайды деген сөз бекер айтылмаған екен былтыр әпкесі айжан мектеп бітірді анасы әупірімдеп жүріп банкетке көйлек тіктіріп берді бұл кезде айжанның қуанышында шек жоқ әдемі көйлегін қайта қайта киіп айна алдына келіп шашын сәндеп әлек болатын ал бұл іштей қызғаныштан жарыла жаздайтын ойында ештеңе жоқ айжан сіңлісімен кеңескісі келіп гүлжан қарашы шашымды былай етсем қалай болады деп шашын әр түрлі үлгіге салып сұрай беретін қойшы білмеймін дейтін бұл жынданып айжан мектеп бітіретін жылы әкесінің бар тапқаны соған кетті соңғы қоңырауға дей ме сыйлыққа дей банкетке дей ме әйтеуір қырғын ақша кетті айжан үйге ақша деп келген сайын мұның шекесі тырсатын әкесі мен анасы тұңғыш перзенттерінің мектеп бітіргендеріне қуанып айжан не десе де орындайтын ал гүлжан ақша сұраса алдымен анасы қарсы шығатын мама мен киім алайыншы деді көктем шығысымен сыныптас қыздарының бәрі құлпырып жаңа киім киіп шыққанда бұл қалай құр қызым ақша болса қанеки кей, жаңа киім алып берер едім көріп отырсың ғой анасы тағы да бұрынғы әңгімесін бастап келе жатыр еді гүлжанның ашуы бұрқ етті маған келгенде өмірі жоқ дейсіңдер айжан не десе де алып беріп жатырсыңдар ғой айжан мектеп бітіріп жатыр ғой қызым келесі жылы сен де мектеп бітіресің қойыңызшы гүлжан ашуланып бөлмеден шығып кетті анасы өткен жолы да осылай деген айжанның киімдерін кие тұр сен кимегенде оларды енді кім киеді дейді. сонда бұл қашанға дейін әпкесінің ескісін киіп жүрмек гүлжанның осыған жыны келеді айжан үнемі жаңа киім киеді ал бұл бала кезінен бері айжанның ескісін киюмен келеді осындайда айжанның орнында болмағанына өкінеді соңғы қоңырау жақындап қалды әпкесі соңғы қоңырауға арнап та жаңа киім алды қызғанып кетті мен де аламын деп пиғылықты салды соңғы қоңырауға киім аламын дегені несі деп бірінші анасы ұрысып шықты кие бер күнделікті киіміңді келесі жылға бірінші қыркүйекке алмайсың ба миллионердің қызындай о несі деп киі жөнелді гүлжан папам мен мамамды неге қинай бересің деп ақыл бөйсіді де айжан сен өзіңді білші өзің киім алғанда бәле дейсің сонда сен ғана киінуің керек пе бұл үйде гүлжанның ашуы мұрнының ұшына келді айжан не десе де айтқанын істейді ал бұның айтқаны өмірі жерде қалады мен мектеп бітіріп жатырмын келесі жылы сен де бітіресің сол кезде саған да деді айжан үлкендігін білдіріп иә әперет келесі жылы тағы да сенен қалған киімдерді ки кей дейді көресің ғой банкеттің көйлегін екеуің де киесіңдер деп тіктірді ғой келесі жылы тағы да сенің көйлегіңді киемін деп гүлжан көзіне жасалды. айжан ойланып қалды бір жағынан гүлжандікі де дұрыс үнемі бұған сыймай қалған киімдерді киеді қайтеді енді бүлінбеген жыртылмаған тап таза киімдер гүлжан кимегенде кім киеді оларды тастауға обал болса оның үстіне бас басына киім алып бере беретін жағдайлар да шамалы әкесінің азын аулақ айлығы қайсыбіріне жетсін менің көйлегімді кисең несі бар екен деді айжан сіңлісін жұбатып жұрт әркім киіп тастаған көйлектерді де жалғалып жатыр ғой сен менің көйлегімді кисең не болыпты қыздар күлмей ме не деп күледі екен айжан таң қалды ол еш қашан бұлай ойламайтын ол адамдарды киіміне қарап таңдаған емес Құрбылар мен де бар жоқтығына қарамай жақсы араласатын былтыр әпкесі киген көйлікті киіп алыпты дейді ғой деді гүлжан жыларман қалды. несі бар екен біздегі шырайше солда үш жыл бұрын бітірген жиен әпкесінің көйлегін алып киін деп жатыр ғой оған күліп жатқан ешкім жоқ сендер күлмесеңдер біздің қыздар күледі осылай деді де гүлжан үйден шығып кетті банкет күні де жетіп келді әпкесі құлпырып кетті ту осы қызыңды сұлу етіп туғансың да әлия деді көршісі шара әпке айжанның шашын сәндеп жатып көзі мойылдай әдемі айжан айнаға қарап отырған күйі жылы күлімсіреді екі бетіндегі шұқыршығы ойнақтап тіпті сұлуланып кетті осы қызыңды өзім келін қыламын ау деді сонан соң ой шара әпке кімге ертайға ма деді айжан сықылықтай күліп бұл сөзге бәрі күлді шараның үш қыздан соң тапқан тәтті баласы ертай енді ғана мектеп табалдырығын аттаған бала ертайға болса болды екеуміз құдағи боламыз деді әзілдей әлия шүкір бар ғой биыл бірінші курсты бітіріп жатыр өткенде келген бе деп сұрады айжан екі бетінің ұшы қызарып иә иә көрген екенсіңдер ғой во мынандай жігіт шара бас бармағын ойтты. гүлжанның жанар оты жарқ етті екеуі танысып еді есімі алтай сымбатты сұңғақ жігітпісің жігіт онымен танысқан сәттен бастап ақ ұнатып қалған ат алтай деді шара гүлжанның ойын оқып қойғандай айжанның теңі екеуі жүзікке көз қойғандай бір біріне сай болады қой қой деп сөзге араласты әлия енді ғана мектеп бітіріп тұрған қызымды бұзба сен алдымен оқуға түссін дипломын алсын жігіт те күйеу де қашпас әлияның анал қызғанышы оянды ма кім білсін шараның мына сөздеріне іштей тыжырынып қалды гүлжан тіпті тырысып қалды айжан әпкесі тағы да алдын орап кетті іштей айжанды да шараны да жек көріп кетті банкет бітіп айжан оқуға түсуге әрекет ете бастады осы сәт гүлжанның ойына тың ой келді егер айжан оқуға түссе әкесінің бар тапқаны тағы да айжанға кетеді ал гүлжан тағы да ақша жоқ деген сөздің құрбаны болады осыны ойлаған гүлжан қалай да айжанның алдын орауға әрекет жасады айжанды қайда оқытсақ екен деп әңгіме бастады бірде әкесі шай үстінде бұл кезде айжан сыртта жүрген бір айлықпен қалай оқытпақсың деді анасы көңілсіз қиналсақ та оқытайық екеуміз де оқымағанбыз соның кесірін тартып келеміз енді балаларымыз оқып білімді азамат болсын әкесі көсіліп сөйлеп отыр гүлжан іштей әкесіне де қарсы келіп отыр әке деді ол әкесі сөзін тауса бергенде айжан биыл күте тұрса қайтеді келесі жылы мен де мектепті бітіремін екеуміз бірге тапсырамыз бірге оқимыз деп өз ойын айтып салды мұның да дұрыс екен деді әкесі құптағандай болып қой айжан биыл түсе берсін сен келесі жылы мектеп бітірген соң түсерсің анасы тағы да айжанды жақтап отыр гүлжан ашуға булықты жоқ гүлжан дұрыс айтады екеуі де келесі жылы бірге түссін бір біріне серік болады деді әкесі айжан биыл түссе келесі жылға дейін бір біршама үйренісіп қалады гүлжанға қорған болады дегенім ғой деді анасы күмілжіп гүлжан қуанып кетті бұл қуанышын айжанға жеткізбек боп сыртқа шықты айжан деді анадайда қызыл сары гүлдің жапырақшаларын тырнағының үстіне жапсырып отырған әпкесін көріп гүлжан қарашы тырнағым қандай ұзын айжан ойында түк жоқ сүйрік саусақтарын көрсетіп гүлжанға қарады гүлжанның қуаныштан жүзі бал бұл жанып тұр не болды қуаныштысың ғой сен оқуға түспейтін болдың гүлжан кекете жымиды не дейсің әкем айтты екеуміз келесі жылы оқуға бірге түседі екенбіз Қойшы, айжанның манағы бал бұлжанған жүзі сұрланып үйге кірді әке мені биыл оқуға түсірмейсіз бе деді әкесіне еркелей тіл қатып көреміз қызым деді әкесі теледидардан көз алмаған күйі әр қызының меселін қайтаруға да дәті жетпей әке деді айжан әкесінің қасына отыра қалып қызым мені дұрыс түсін жетер жетпес жалақым бар сені оқтамын ба әлде мына бауырларыңа жеткіземін ба өзің ойлашы биыл бір басына қанша қаражат кетті келесі жылы гүлжан мектеп бітіреді оған да соншама қаражат керек сен оқуға түссең тіпті көп ақша керек болады сонда мен не істеймін қайдан ақша табамын айжанның көзіне жас келді булығып жылап сала берді қызым жылама келесі жылы гүлжан екеуіңді міндетті түрде оқуға түсіремін сәл ғана шыда деді әкесі қызын бауырына басып айжан жылап бірнеше күн тамақта ішпеді гүлжанның қуанышында шек жоқ ыңылдап ән салып жүріп үйдің ба шаруасын атқарып тастағанын өзі де білмей қалады анда санда әпкесінің соғын түрін көргенде ғана өтірік мұңайған кейіп танытады туу біз қашан жұрт сияқты өмір сүреді екенбіз дейді айжанға жалпақтап қашан жұрт сияқты асып тасып жүрді екенбіз келесі жылы тағы да ақша жоқ деген сылтау болмай екеуміз де оқуға түссек жақсы болар еді айжан әкесіндей қинай беруді жөн көрмеді мейлі деді іштей келесі жылы гүлжан екеуміз бірге түсерміз осылай жүргенде бір жылда өте шықты есірген гүлжан ақша шашудан алдына жан салмады мама ақша берші деп тұрады күнде таңертең мектепке кетер алдында қызым ау тағы неге дейді әлия кейіп суретке түсіп едік соны алуым керек күніге суретке ақша дейсің не істейсің сонша суретті жоқ ақша ту маған келгенде өмірі жоқ дейсіз былтыр айжанға жоқ демей ақ тауып беретін едіңіз айжан сен сияқты ақша шашқан емес одан кейін сен қыз неге айжанды күндей бересің ол аткен ғой ұят емес пе өтірік пе ол ақша сұраса бере беретін едің ғой қызының бірбеткей қайтпас болып келе жатқанына әлия таң қалды кімге тартты екен қай жерде қателесті екен әлия ойланып қалды гүлжан есікті тарс шауып кете барды осы қызың бір түрлі ұрысқақ болып барады деді бірде күйеуіне әли. гүлжан ба білмеймін бірақ әлі бала ғой есі кірген соң қояр қайдам айжанды көре алмайтынына таң қаламын қызғаншақ қойшы сенде де қайдағыны айтпай қызың туралы қалай олай дейсің әлия үнсіз қалды гүлжан жайлы бұрынырақ ойлау керек еді еркелік пе қызғаныштық па осының арасын айыра алмай әлек мен банкетке көйлек тіктіремін деді бірде төбеден жай түскендей анасы әлия да әпкесі айжан да аңтарылып қалды көйлегің бар ғой деді жайғана айжан мен оны кимеймін несі бар екен неге кимейсің сөзге әлия араласты Кейгім келмейді әлияны мына қыз шаршатайын деді кимесең кимей ақ қой шаршадым сен қыздан маған басқа көйлек алып бересіз қайдан аспаннан ба салбырап көйлек түссе өзіңа қағып ала бер былтыр айжанға тіктіріп бердіңіз маған келгенде үнемі жоқ дейсіз айжанға екеуің киесіңдер деп тіктірген жоқпын ба жап жаңа көйлек қой айжан бір ақ рет киді сонда мен тағы да айжаннан қалған киімді киемін ба басқа нәрсенің бәрін жаңадан алып беріп жатырмын ғой ақша жоқ қой қызым болмаса сенен аяймын ба әлия кемсеңдеп көзіне жасалды. Бұлай былай тартсаң былай жетпейтін тұрмыс титығынан шаршап жүргенде мына қызының қылықтары мүлде қинап жіберді дегенмен гүлжан өз айтқанын істеді айжан киген көйлекті құрбысына жалға беріп өзі жалға қаладан көйлек алдырды банкет болатын күні әлияның үйінен тағы да дау шықты гүлжан қалаға барып шашымды сәндетіп келемін деп тағы да өнер шығарды көп сөзді ой шара әпкең шашыңды сәндеп береді деді әлия сөз осымен бітті дегендей даусын көтеріп керек емес гүлжан қайтар емес онда банкетіңе де қатыспайсың менің басымда ауыртпа қыз қой барса барып келсін деді әкесі ана мен қыздың арасына түсіп бүгін соңғы күні ғой қызыңның көмілін қалдырма мың теңгені далаға шашқанша сол шашты мына шарада сәндейді ғой Бұлтыр қыздың бәрі осы шараға келді ғой биылғылар білмеймін қайдан шыққандарын шетінен байбатшаның қыздарындай ғой түгі шаш сәндеуіне теңдері әлия өз алдына шыжбыш болып жүргенде әкесі гүлжанның қолына мың теңгені ұстатты гүлжан қуанып кетті тағы да бес деді гүлжан бес саусағын көрсетіп жетпей ме барып қайтатын жолым ше деді гүлжан әкесіне қызының ойланбайтынына көзі жетті сонда да өз айтып қойған соң амал жоқ тағы бес жүз теңгелікті ұстатты азық түлікке деп сақтаған ақшасы еді қызының соңынан қарап бос қалтасын сырттай сипалап қала берді мейлі бұл күнде өтер енді екеуін қалай оқуға түсіремін деген ойға қалды осыны ойлағанда басы мен зең болып кетеді қалаға келген соң ақ гүлжан алтайдың нөміріне телефон соқты алтай сәлем мен ғой гүлжан шара әпкеңнің көршісі деді әп сәтте. а қалайсың гүлжан деді алтай таң қалғанын жасыра алмаған қалыпта тыныштық па тыныш бүгін біздің банкетіміз соған сені шақырайын деп аяқ астынан шақырғаның не ертерек айтпайсың ба білесің ғой ауылда телефон жоқ гүлжан бара алмасам ренжіме кейін бір ауылдарыңа қонақ болып барармын шақырғаныңа рахмет ту алтай келші келмесең өкпелеймін көреміз бірақ бүгін кешке бара алмайтын шығармын гүлжан алтайды көндіре алмасын сезді жарайды онда олға міндетті түрде келетін бол деді қоштасып жатып қыздарға жігітім деп сыртай таныстырып қойып еді келмесе қыздары мұның сыртынан күлетін шығар деп ойлады іштей гүлжан келетін болды ма деп сұрады құрбы қыздары жамырап ертерек айтпадың ба дейді бүгін жұмысы көп екен күйеу баланы көреміз ба десек құрбы қыздары сықылықтай күлді күйеу бала емес жезделерің деді гүлжанда қалжыңдай асықпаңдар көресіңдер шашын сәндетіп кешке оралған гүлжан көңілді еді банкетте де гүлдей құлпырып көңілді жүрді банкет біткен соң әлия мен қанат бір деген. бәрінен енді құтылдық па деп кең тыныстаған бірақ бұл тыныштық көпке ұзамады банкет өткен түннің ертесіне қатты шаршаған гүлжанның ештеңеге шамасы келмей күн ұзағына ұйықтады тек ертеңіне шаршауы шығып ес жиған гүлжан таңғы ас үстінде ақ тағы бір проблеманың құлағын қылтитты бізді қай жақта оқытасыңдар деді әкесі мен анасына кезек кезек көз тастап қайда болушы еді ауданға да анасы алдымен жауап қайтарды не гүлжанның екі көзі шарасынан шығып кетті әкесі гүлжанға алара қарады мен ауданда оқымаймын онда өзің біл қызым айжан оқи береді солай ма айжан үнсіз бас изет. көнбеске амалы не үлкен қалаларға баруға жағдайлары жоқ кімге өкпелейді әкесі мен шешесін қинағанда не шықпақ маған бәрібір оқсам болды деді айжан маған бәрібір емес гүлжанның даусы қатты шықты қыздардың бәрі үлкен қалаларға кетіп жатыр мен ғана сендер ақ өмірі жоқ жоқ деп отырасыңдар гүлжан жылап үйден шығып кетті мына қыздың мінезі қалай қалай болып барады деді әкесі іштей күрсіне әлия үнсіз қалды қай жерден қателік жібергенін өзі де білмейді әйтпесе бар баласына бірдей тәрбие беріп жатқан жоқ па айжанның мінезі түсінігі мүлде басқаша ал гүлжан жоқ мұны бұлай қоюға болмайды оны қайтару керек бірақ қалай әлияның басы меңзең ештеңені түсінбейтін түсінгісі де келмейтін мұна қызын қалай қайта тәрбиелеуді ойлауда айжан деді үлкен қызын шақырып Мұна гүлжанның мінезі қалай қалай болып барады өзі сендерді үлкен қалада оқытқысы келмейді дейсің ба әкеңнің жағдай жоқ болса қайтейік мама гүлжан өзі бала кезінен сондай ғой қайтесіз оған бола ойланып мен оған түсіндірейін ауданда да оқып жатқандар көп қой сөйтші қызым өзің түсіндірші ақшаның жайын ойлаймын деп жүрек ауру болайын дедім ғой әлия бір жағы жетіспеушілікті ойлап бір жағы қыздарының ертеңін ойлап біраз отырды гүлжан деді айжан өз бөлмесінде бүрісіп жатқан сіңлісінің жанына келіп не осы өзіміздің ауданның орталығына түсе берейік несі бар басқалар да оқып жатыр ғой көресің мақтанып жүрген қыздарыңның көбі ертең ауданда оқиды біздің де қыздар сөйтіп еді ғой енді міне көбі осында оқып жүр папам мен мамамды қинай бермеші мамамның жүрегі ауырып отыр мамамның жүрегі ауырып отыр деген сөзді естіген соң гүлжан жібейін деді жарайды қайтеміз енді деді жастықтан басын көтеріп қарызданып қауғаланып жүріп қанат екі қызын оқуға түсірді оқуда жүргенде де гүлжан айжанға сөзін өткізіп жүретін тумысынан жуас айжан гүлжан не десе де, көне беретін гүлжан сіңлің емес тура әпкен сияқты дейтін күліп бірге оқитын қыздары оқуға түскен соң өздерінен үлкен курстағы қыздармен табысып кету қиынға соқпады әсіресе алтаймен жақсы араласып кетті танысқан күннен бастап алтайды сырттай иемденіп алған гүлжан енді оны маңайындағы мың қыздан қызғанайын деді есіл дерті оқу емес алтай оны бірге оқитын курстастарынан да құрбыларынан да қызғанан. сабақ жайына қалды сабақ үстінде де алтайда ойлап отырады қоңырау соғыла сала есікке жүгіреді қыз жігіттердің ішінен алтайды іздейді оны көрсе жүрегі өркпіп қуанышы алаулап кетеді ал егер алтайдың әлдебір қызбен сөйлескенін не бірге тұрғанын көрсе жүзі сұрланып шыға келеді алтай да айжан мен гүлжанға іш тартып қарындастарындай қамқорлық көрсетеді содан ба үлкен курстың жігіттері бұларды қатты сыйлайды оқудың алғашқы айы әп өтіп кетті жан жағымен құрбыларымен танысып үйреніскен апалы сіңлі екеуі жатақхананың өміріне де үйрене бастады студенттік өмір қызық дейтіндерге таң қалдай жан несі қызық қайта қиын сияқты ғой одан да мектебім жақсы екен деп ойлайтын айжан жаңа ортаға енді ғана бойы үйреніп келеді оның үстіне бұларды жас санайма үлкен курстың жігіттері де қырындап қояды тек алтайдан ғана аяқ тартатын сияқты әйтпесе гүлжан екеуі таңғы тоғыздан кеткенмен түсті кесет қайсысы сабақтан ерте келсе сол тамақ дайындап қояды осындайда айжанның есіне анасы түседі бұлар мектептен келгенде ыстық тамағын дайындап қоятын киімдерін жуып түптеп беретін енді бәрі өздеріне қалған түске сабақ түстен кейін кітапхана оның үстіне үйін ата анасын екі бауырын сағынады сабақтан қиналған сәттерінде ауылға тартып кеткісі келетте де тұрады осылай жүргенде бірде кешкісін бөлмелерінің есігін алтай қақты есікті ашқан гүлжан таңдансын жасыра алмады о алтай кел кір деді қуанып қалай жағдай деп қол созып айжан да жылы шырай білдірді қалайсыңдар не істеп жатырсыңдар сабақ оқып отырған деді гүлжан мен шай қойып жіберейін деді сонан соң жоқ рахмет әуре болмай ақ қой тамақтанып келе жатырмын жәй жүрсің бе деп сұрады гүлжан шыдамай жай өзім сендердің жағдайларыңды білейін деп онсыз да әңгімеге жоғайжан алтаймен ортақ әңгіме таба алмай кітабынан көз алмай отыр оқу қалай қиналып жатқан жоқсыңдар ма жоға үйреніп қалдық айтпақшы ертең ауылдарыңа барасыңдар ма иә барамыз мен де әпкемнің үйіне барып қайтпақпын жақсы болды ғой деді гүлжан қуанып алтай кітаптан көз алмай отырған айжанға қарап қояды ұзын ұзын кірпіктерін қағып қағып кітаптан көз алмай тұр оқып отырма, жоқ па белгісіз айжан жігіттер айтқандай шынымен сұлу алтайдың жүрегіне күн сайын жақындап барады бірінші курсқа түскен қыздарды бір сүзгіден өткізетін үлкен курстағы жігіттердің әдеті емес пе айжанға да олардың көзі түскен алтай қарындасым деген соң ғана олар үндемей жүр алтайдың өзі айжанды ұнатып қалған сияқты осы кезге дейін шын ұнатып қалудың не екенін білмеген қайта қыздардың өзі бұған сезімін білдіріп қойып жүретін бұл болса ондайды сезгенде сол қыздан аулақ жүретін сөйтіп жүріп екі жылын өткізіпті қыздарға қырғидай тиетін бірге оқитын жігіттерге қызығатын енді міне ойда жоқта мына қыз есін алып барады неге үндемей қалдың әңгіме айтсаңшы деді гүлжан ойланып қалған алтайға Әңгімен сендер айтыңдар қалай студенттік өмір қызық па екен бізге әзірге қиын болып жүр сендерге рахат қой биыл бітіресіңдер ал біз әлі үш жыл оқимыз бізде оқуға алғаш түскен кезде солай дейтінбіз үш жылда көзді ашып жұмғанша өтеді де кетеді қайта студенттік өмірді қызықты етіп өткізген жөн айтпақшы сендер жігіттерді айтамын өздерің тамақ істейсіңдер ме деп сұрады гүлжан таңданысын жасырмай кейде өзіміз жасаймыз азық түлік болса деді күліп алтай болмаса қайтесіңдер алтай гүлжанның пысықтығына таң қалды әрі сөзшең әңгімешіл екен азық түлік болмаса жақсы араласатын қыздарға қонаққа барамыз кейде қыздар өздері тамаққа шақырады кейде алтай күлді айжанның жанары өзіне бұрылғанын сезді не кейде кейде қыздардың қазанын ұрлаймыз Шүйде де күлді айжан күлсе тіпті әдемі болып кетедіген. екен тағы біраз әңгімелесіп отырды жарайды ертең түсте бірге қайтамыз деп алтай қоштасып қайтуға ыңғайланды келіп тұр үйді көрдің деді гүлжан қоштасарда жақсы айжан деді айжанға арнайы бұрыла көз тастап жақсы деді айжан да күлімсіреп орыннан қозғалмаған күйі алтай есіктен сыртқа беттеді гүлжан есікті сарт еткізіп іштен іліп алды гүлжанның қуанышында шек жоқ алтай есік сыртында біраз тұрды терең дем алып дәлізге бет алды ертеңіне түсте айжан сабақтан келгенде гүлжан жиналып отыр екен үф келдің бе әйтеуір деді гүлжан көп күткенін білдіріп алтай екі рет келіп кетті бізді күтіп жүр сендерге сабақ болмады ма деп сұрады айжан үш бар болды осы кезде есі қағып алтай кіріп келді қане кеттік пе деді кіре сала сендер кете беріңдер бізге түстен кейін куратор жиналыс жасайтын болыпты не гүлжанның ашуы бұрқ етті мені күтпей ақ қойыңдар деді айжан жайғана. мен жиналыстан кейін барамын мақұл деді гүлжан жоқ бірге қайтамыз біз күте тұрамыз алтай гүлжанға қарады гүлжан амалсыз көнді онда мен тамақ жасайын деп гүлжан асқамына қамына мен көмектесейін деді айжан қарап тұруға ұялып гүлжан қуанып кетті екеуі бірлесіп тамақ істеді тамақ дәмді шығыпты тек макароны езіліп кетіпті үшеуі тамақтанып алды таң қаламын деді алтай тамақ үстінде де әңгімеші қалпы екі қыз да алтайға жалт қарады қыздар пісірген тамақ неге тәтті болады біз жігіттерде де барымызды салып тамақ пісіреміз ғой бірақ сонда да түк дәмді болмайды ал қазанға қыздардың қолы тисе болды тамақ дәмді болып шыға келеді сендер тамақты мейірлене істемейсіңдер де деді гүлжан алтайға қарап мейірленгені қалай деді алтай сендер апыл ғұпыл дайындай саласыңдар иә дұрыс айтасың бізге тезірек піссе болды ғой деді алтай күліп айжан келгенше алтай мен гүлжан күтіп отырды екеуі біраз әңгіменің басын қайырды үшеуі ауылға бірге барды кешкісін әлия шараның үйін тамаққа шақырды алтайды қыздарына қорған болып жүрсін деген ой еді бүнікі. айжан әдеттегідей қалыпты. гүлжан болса қуанышты еді күннен күнге алтайға жақындай түскеніне қуанып жүр алтай да айжанға шын ғашық болды енді уақытты босқа өткізуге болмайды әпкесі шарада айжанның мақтауын асырды енді алтай айжанға қалай сезімін жеткізудің жолын таппай қиналды айжан гүлжан секілді ашық жарқын емес көп сөйлемейді де алтай жатақханада да бұлардың бөлмесіне көп келетін болып жүр мұны өзге жігіттер де байқап қалған қарындасым деп жүріп айжанды өзің айналдырып жүргеннен саумысың десті жігіттер алтай алғашында үндемей құтылатын мен оны бұрыннан танитынмын бұрыннан ұнатамын деді алтай бәсе екі жылдан бері неге қызбен жүрмейді деп таң қалып жүрсек деп жігіттер жамырай жөнелді молодец мынауски қызды таңдапсың деп бас бармағын шошайтқан серғазы солай ғой әдегендей жігіттерге қараған Жолым болыпты деді біреуі асылхан ғана үнсіз қалды оның да айжанға ғашық болып жүргенін бұлар білет. бірақ асылхан қай қызға ғашық болмады айжанның да басын қатырып үлгерер еді бірақ алтай ол менің қарындасым деп о бастақ тыйым салып қойғанды. ды бөлмеде отыра бергендерің жарамайды бір мезгіл серуендеп көңіл сергіту керек жүріңдер саябаққа барайық деді бір келгенде алтай барсақ барайық деп келісе кетті гүлжан қуанып айжан барғысы келмесе де амалсыз келісім берді алтай досы екеуі алдынала ала келісіп қойып еді төртеуі саябаққа келді үлкен қалалардағы секілді керемет болмаса да осы саябақтың барына шүкір мұнда әткеншектер болмаса да ағаш көп қалың көлеңке талай талай жылдан бері талай талай ғашықтардың сырының куәсі болған пәрі ағаштардың жапырағы желмен бірге тербеліп тұр Еш қандай керемет деді гүлжан сезімге беріліп иә тамаша ғой ә қарындас алдай досым деп таныстарған уәлихан гүлжанның жанынан қалмай келеді саябақтың тар аяқ жолына түскенде алдай айжанмен қатарласа қалды гүлжан іштей қызғанып кетті еш ештеңе білдіргісі келмеді қыздар балмыздақ жейсіңдер ме деді уәлихан дүңгіршектің қасынан өтіп бара жатқан тұста сен алып берсең жейміз деді алтай қыздардан алдын жауап қатып уәлихан екі балмұздақ пен екі тал темекі ала келді екі қызға екі балмұздақты ұстатты да бір тал темекіні алтайға ұсынып міне саған қаймақты балмұздақ деді күліп екеуі де темекіні еріндеріне қыстырып тұтатты сен темекі тартасың ба деп сұрады гүлжан айжан да гүлжан да алтайдан мұны күтпепті өмір үйретті ғой деп күлді алтай нешінші сыныптан бастап тартасың он бірден бастап үйрендік қой ту темекі тартатын жігіттер мүлде ұнамайды деді гүлжан еркелене саған ше деді алтай айжанға айжан маған деп қуақылана жымиды онда шетпегенім болсын деп алтай еріндегі темекіні жолжиектің шетіне лақтыра салды қайран иесін таппай қор болған темекі деп уәлихан әлі де сөне қоймаған темекіні көтеріп алды шекпесең маған бермейсің ба и? деді сосын алтайға қарап бір тал темекіден қалдың ба деді алтай досына қарай күле конечно бес теңге ғой осы бір тал темекіні деп әркімнен сұрап қайыршы боп кететінімізді ұмыттың ба қыздардың алдында авторитетті түсірмесей әзіл әңгімемен бір талай уақытқа дейін жүрді жатақхана жабылып қалмай тұрып қайтайық деді айжан асығып жабылса терезеден кіреміз одеялмен жігіттер тартып алады ой е жоқ төртеуі күле күле жатақханаға енген есік әлдеқашан жабылып қалыпты шынымен терезеден кіреміз бе деді айжан мен гүлжан жарса. екеуінің сөзі де даусы да бірдей шықты иә басқа амал жоқ деді алтай күліп осы сендер егіз емессіңдер ме деп сұрады уәлихан даусы ұқсас шыққан екеуінен егізбіз тек айжан бір жыл алдын толып қойған деді күліп күлжан бұл сөзге бәрі күлді ал кәне одеялмен шығасыңдар ма ақ жаймамен ба деп қалжыңдады алтай екі қыздың көздері шарасынан шыға жаздады алтай кезекші апайдың терезесін қақты бұл кім деген дауыс анық естілді біз ғой апай деді алтай мен уәлихан жарса. терезеден сығалаған апай бұларды таныды әлден соң күлттің сылдырымен тұрп тыр басып келе жатқан аяқ даусы естілді қаңғыбастар қайда жүрсіңдер кіргізбей қояйын ба деді кезекші апай ұрсқандай болып кешіріңіз апай деді төртеуі де бір жолға кешіремін келесі жолы қайталанбайтын болсын үнемі осылай дегенмен өз анаң секілді мейірбан осы апайды жатақханадағы студенттердің бәрі жақсы көреді әйтпесе есік ашқанына ақша талап ететіндері де бар немесе жер жеберіне жетіп ертеңіне кураторымның құлағына жеткізетіндері де бар төртеуі аяқ дыбыстарын білдірмейін дегенмен тып тыныш түнгі тыныштықта дәліз тапырақтап кетті айжан мен гүлжан бөлмелеріне келіп дереу шай қоюға кірісті ту қарным ашып кетті ғой деді гүлжан күліп кафеге болмаса асханаға апарса қайтеді ең құрғанда бір бір шоколад әперсе де ішіміз майланып қалар еді иә дегенде екеуі де бас шұлғып күлді нан салғыштың ішіне салған жарты нанға банканың түбінде қалған тосапты жағып жеп азық қылды ыстық шай тоңып қалған денелерін жылытайын деді екеуін де ұйқы басып маужырай бастады картоп қуырып жейміз бе деді гүлжан қанағаттанбай менің ұйқым келіп тұр өзің жей бер қойшы онда мен де жемеймін сабақ та оқымадық деді айжан ертеңгі күнді уайымдап бір мәнісі болар деп гүлжан есіне бастады дегенмен екеуі де ұйқы құшағына бірден еніп кете алмады екеуі де іштей ойланып жатыр сырттан түскен сәуле бөлме ішін алакөлеңке түске бояп алыпты не ойлап жатырсың деді гүлжан төбеге қарап жатқан айжанға қарап басын жастықтан көтеріп ештеңе деді айжан бәсең үнмен дегенмен ойында алтайдың жүргені рас еді оны гүлжанның да ұнататынын сезетін сияқты тек дәл солай ма сол жағын дөп басып біле алмай қорқады Сіңісінен сұрауға дәті жетпеді осы бір жігіттің жүрегіне күннен күнге жақындап бара жатқанын өзі де біледі оны ойламайын десе де ойында жүреді айжан өз сезімін тұншықтыруға бекінді оқуым керек деп ойлады іштей орнынан атып тұрды да жарықты жақты не болды деді гүлжан жарыққа үйрене алмай көзін сығырайтып сабақ оқимын қойшы и жатшы ұйықтайық айжан дәптерлерін ақтарып оқуға кірісті алтай жақсы жігіт ә деді әлден соң гүлжан жастықтан бас көтермеген қалпы сені ұйықтап қалған шығар десем алтайды ойлап жатырсың ба Иә. Yeah. айжанның мына сөзден жүрегі дір ете қалды тұла бойы мұздап сала берді ары қарай сабақ оқуға шамасы келмей бір нүктеге тігілген бойы үнсіз қалды жанарына үйірілген жасты көрсетпейін дегендей бөлмеден шығып кете барды дәліз тып тыныш екен студенттік өмір ұйықтап жатыр ұзын дәліздің арғы басындағы жалғыз терезеге әрең жетті терезені ашып терең терең ауа жұтты дегенмен екі тамшы жас үзіліп түсіп үлгерді ол осыдан қорқып еді гүлжанға да алтайдың ұнайтынынан қорыққан енді не болар екен деп ойлады іштей не де болса бұған енді алтайды сүйуге болмайды күздің суық желіне қалтырап ағаштардың жапырақтары төменге құлдилайды жатақхана бұрынғыдай қызық емес айжанның көңіліндей құласып кеткен айжан оймен болып тұрып қасына келген жігітті де байқамай қалды қарындас деген дауыстан сел кетті. шошып кеттің ба деді қасымхан жылы жымиып не істеп тұрсың жәй таза ауада дем алып, таза ауа қандай болады екен мен де көрейінші деді қасымхан әдеттегі әзіл қойлығына басып ашық тұрған терезеден басын шығарып о керемет жүр қыдырып қайтамыз деді айжанға күле қарап қой е тыныштық керек деді айжан шын сеніп қалай қыдырдыңдар деді сосын қыздың бетіне сынай қарап жақсы саябақта жүрдік алтай ағаң ба әлде айжанның жанары жарқ етті жігіттің не айтпақ болып тұрғанын оға қойды алтай ешкімінде емес деді ашуланып мен сені мұнда алтайды ойлап тұрған екен десем мен сияқты мамаңды ойлап тұр екенсің ғой қасымханның күлгенде шұқырлана қоятын екі беті жанып тұрған жанары айжанның бір сәттік бұрғы еткен ашуын басып тастады сен де мамаңды ойлап шықтың ба деді сыңғырлай күліп иә не мамаларын тек қыздар ғана ойлайды қыздар ғана сағынады деймісің мамаңды емес оның ыстық тамағын сағынған шығарсың деді айжан да әзілдей екеуі де табылып айтылған сөзге біраз күліп алды рас рас деді қасымхан күле басын шұлғып Тамағында өзінде. екеуі ұзақ әңгімелесті қасымхан әзілқой көңілі ашық жігіт екен айжан бұрын араласып көрмеген соң жете білмей тұғын айжанның түнде қасымханмен әңгімелесіп тұрғаны ертесіне түсте ақ алтайға жеткен жатақхана ішінде қасымхан мен айжан жүреді екен деген әңгіме көлеп кеткен кешкісін алтайды көрді кешегідей емес салқындау амандасты күндегідей емес бөлмелеріне бірнеше күн келмей жүрді осылай жүргенде күз де бітіп желтоқсан басталды студенттің бәрі жаңа жылға дайындалып жатты қыстың күні қысқа болғасын ба уақыт тез өтеді екен жатақханада жаңа жылға би кешін ұйымдастырып жатты би кешіне бәрінен бұрын гүлжан қатты дайындалды анасына жылап жүріп арнайы көйлек алдырды айжан сен не аласың деп сұрады әлия қызынан көмілі қалмасын деп ештеңенің қажеті жоқ әншейін жатақханада болатын би кеші ғой несіне әуре боламын деді жыла жымиып айжан әлия қызының ақылдылығына сүйсінді би кешіне қасымхан да ерекше дайындалыпты ол бұл кешке аяз ата болып келеді екен кеш басталып жатақхананың әнші бұлбұлдары ән айтып кеш қыза түскен кезде жүргізушілер ал енді аяз атаны шақырайық демесі бар ма мұндайда тіпті еліп кететін жастар емес пе бәрі бар даустар мен айғайлап ысқырып аяз атаны шақырды бұл дауыстар планетаның арғы бетіндегі санта клаустарға да жеткен шығар саңырау емеспін ей айғайламасаңдар да деп әдеттегі әзілімен бір күлдіріп етегі елбен-елбен етіп аяз ата қасымхан ортаға шықты арқалаған дорбасы өте үлкен ауыр сияқты әрең сүйреп келеді ішінде не бар екен деп студенттер жағы алаңдаса сценарийге тура келмейтін дорбаға қарап екі жүргізуші де аң таң ал студенттер сендердің айғайларыңды естіп міне со 10-ау төртінші қабаттан текпешектеп әрең түсіп келдім басқа жатақханаларға бармай осы жатақханада әдемі қыздар жақсы жігіттер бар деген соң әдейі тура осында келдім дорбамның ауырлығын қараңдаршы қарша қыз қайда қарша қыз деп қалды студенттер жағы жарыса айғайлап иә айтпақшы қарша қыз қайда деп сұрады жүргізушілер жарса. қарша қыз ба аязата сәл кем тұрды жаңа төртінші қабаттан төмен түсіп сыртқа шықсақ есік алдында бір мәшина тұр екен е бізді күтіп тұр екен ғой деп жанына жақындай бергеніміз сол ішінен төрт жігіт шығып қарша қызға бас салса бола содан олар ары тартты мен бері тарттым амал не төртеуіне шамам келмеді олар қарша қызды басып алып қашып кетті көйлегін әрең шешіп алып қалдым қарша қыздарың енді қарша келін болып отырған шығар деп қарша қыздың көйлегін дорбадан алып шыққанда барша жұрт үкілді ой би енді қайтеміз десті жүргізушілер енді басқа қарша қыз табу керек осы сәт студенттердің арасында кім болады сен болсай деген сияқты әңгімелер көлеп кетті таптым деді қуанған үні саңқ етіп жүргізуші қыз студенттер түгел тым тырыс қалды қазір аяз ата мына лақтырады қай қыз қағып алса сол қарша қыз болады жігіттер қағып алса ше онда қарша жігіт болады деді біреуі тіліне ие бола алмай бұл сөзге бәрі күлді жігіттер жаға артқа тұрыңдар қыздар алға шықсын деді жүргізуші жігіт іске кірісіп аяз ата бір шоқ күлді теріс қарап тұрып қыздарға қарай басынан асыра лақтырды қалжыңбас жігіттердің бірі екеуі гүлге қолын созып қыздарды қағып соғып іліп алды туу қойыңдаршы жігіттер нормальный етіп өткізейік те кешті деп қыздар жағы наразылық білдірді гүлді қағып алған жігіт ортаға шығып балағының тізесінен ұстап иіліп сәлем бергендей бас иіп иша жасады бұған студенттер жағы қыран топан күлді болмайды қайтадан десті қарша қыздан үміткер қыздар жағы шулап бұл кезде қасымхан айжанның қайда тұрғанын жақсылап көріп алып еді аяз ата гүлін қайта лақтырғанда бір шетте өз қиялымен өзі болып тұрған айжанның төбесіне топ етпесі бар ма қыздар жағы сүйрелеп болмаймын дегеніне қарамай Айжанда ортаға шығарады қарша қыздың киімін кигенде әбәдемі қарша қыздың өзіне айналған айжан аяз атаға көмектесе кетті ал енді балалар кезек сыйлық үлестіруге де келіп жетті сендердің бәріңе менің арналған сыйлығым бар тек бәрің менің миымды ашытып шуламаңдар деп қойды аяз ата сценарийден тыс мына сыйлықтың не сыйлық екенін білуге бәрі құмартып ақ ал қане қарша қыз көмектесіп жібер деп аяз ата үлкен дорбаның аузын ашты студенттердің бәрі дорбадан не шығады екен деп алға қарай ентелей түсті мына сыйлық деді аяз ата үлкен дорбаның ішіне басын тығып үңіліп осы кешті ұйымдастырып отырған тәрбиеші апайымыз жұмагүл апайға деп бір қорап шоколадты алды қыз жігіттердің бәрі қол соқты жұмагүл апай риза болып қалды ал мынау деді дорбасына қайта қол сұғып осы кешті жүргізіп тұрған екі жүргізушіге дорбасынан қолын шығарғанда студенттер де жүргізушілер де таң қалды қазір ғана қолдарына ұстап тұрған папкаларының қалай аяз атаның дорбасына кіріп кеткеніне таңданысып бас шайқай күлді ал мынау мұнау отырған музыкант жігітке деді дорбасынан бір түйір иріс кәмпитті алған аяз ата музыкалық аспапта ойнап отырған курстасына лақтырып мына сыйлық осы жатақхананың атаманы бәріңнің кыршаларың болып жүрген салықбекке деп дорбадағы қолын жоғары көтергенде бәрі төкілді таңертең ғана бүкіл жатақхананы басына көтеріп іздеп жүрген костюмі аяз атаның дорбасынан шықты ой сенің арғы жағын айта алмаған қалпы салықбек арсалаңдап келіп костюмін алып кетті мынау жатақханамыздың несі гүлнарға деді бір пай етікті шығарып о албасты деп гүлнар бір пай етігін алып кетті біреудің конспект дәптері біреудің қол сағаты біреудің суреті сырғасы шұлығы әйтеуір бұрын соңды болмаған әдемі кеш болды кеш соңы биге ұласты кеште де аяз ата мен қарша қыздың жұбы жазылған жоқ қарша қызбен бір билейікші деп келген жігіттердің бәрін қасымхан маңына жолатпады аяз ата тұрғанда қарша қызбен қалай белемексің, ятсыз деп таяғын тақылдатып маңынан қуып отырды алтай биге шақырып еді айжан онша қыр көрсетпеді жүрегі лүпілдеп тұрса да білдірмеуге тырысып өзін қасымханнан айырылғысы келмеген кейіп танытты бұған қасымхан да мәз еді алтай амалсыз гүлжанмен биледі екеуінің бұл кеште жобы жазылмады кештің соңы әр бөлмеде жалғасты тәрбиешілердің бітті ұйықтаңдар дегеніне қарамай көңілі жарасқан қыз жігіттер бөлмелерінде отырыс жасады бұл кезде аяз ата мен қарша қыз өз қызметтерін аяқтап қасымхан мен айжанға айналып еді сонымен бірге бұларға ғашықтар дегендей жаңа көзқарас пайда болғанды алтайдың ішін ит тырнады әлі де айжанның қасымханды таңдағанына сене алар емес қатарласа отырған айжан мен қасымханды көруге шыдамы жетпей бөлмеден шығып кетті төртінші қабатқа көтеріліп еді алдынан бір топ жігіт шыға келді о алтай жақсы келдің жүр жүр десті бәрі шеткі бөлмеге жиналып ішіп отыр екен бұған да бір стакан құйды жаңа жылмен десті де бәрі көтеріп салды алтай анданда болмаса бұлай құшырлана өмірінде ішпеп еді осы жолы тамаша өтті ішкі күйігі бір қыж жетіп қорылғандай. қанша ішкенін өзі де білмейді бір сәт қайтуы керек есіне түсті бұдан ары ішсе мас болып масқарасы шығатынын шала мас күйі ұқты қайтып төменге түсті отырыс қызып жатыр екен отырыстың гүлі қасымхан қыздарды қалжыңмен қарық қылып отыр кел алтай деп алдымен гүлжан қуанып кетті кел кел деп қасымхан да ысырылып орын берді ысырылған сайын айжанға жақындай түсті алтайдың келгеніне қыздардың бәрі қуанып қалды себебі мұнда гүлжаннан басқа да алтайды ұнататын қыздар бар еді отырыс тарқаған соң әдеттегідей жастар екеу екеу болып кетті алтай жалғыз қалған темекісін тұтатып фоеге келді терезені ашып құшырлана ішке жұтқан темекі түтінін сыртқа үрледі қасына келген гүлжанды да байқамай қалыпты Ә, гүлжан деді қыздың естілер естілмеш өткірінген даусын естігенде не болды алтай мас болып қалдың ба деп сұрады гүлжан жоға өзім таза ауа жұтайын деп екеуі біраз үнсіз тұрды айжан қасымханмен жүре ме деп сұрады алтай үнсіздікті бұзып гүлжан білмеймін деген ишара жасап иығын бір қомдап қойды екеуінің жобы жазылмай жүр ғой деді ішкі қызғанышын жасыра алмай солай болса солай шығар қасымхан айжанға ұнайтын сияқты ғой алтай тіпті жынданып кетейін деді айжанның сырын гүлжаннан басқа кім жақсы білет дейсің әлгінде қасымхан мынау қарша қызға деп әдемі бір қорап сыйлап еді айжанға не екен деп бәрі қызыққан айжан қарсы болмады сыйлықты алды сонда қасымханды ұнатпағаны қайда ұнатады ұнатпаса олай етпес еді өз ойымен өзі болып тұрған жақсы сау бол деді гүлжан кетуге ыңғайланып гүлжан тоқташы бұл сөздің аузынан қалай шығып кеткенін өзі де білмей қалды шала мас күйі басы меңзең қалпы қыздың қасына жетіп келді мен мен сүйем деді ішкі сезіммен арпалысып тілі күрмеліп гүлжан мұны күтпеп еді алтай оның иығынан ұстап мен сүйем деді тағы да гүлжан арыға шыдай алмады талайдан бері күткені осы сөз емес пе еді тұла бойын махаббат жалыны шарпып сезімге тұншығып жібіп бара жатты алтайдың кеудесіне басын қойды бақыттан басы айналып тұрды мен не істеп қойдым деді басы меңзең қалпы өзіне өзі алтай сұрақ қойып мен айжанды сүйем деп айтпақ еді бірақ гүлжан қате түсінді жоқ өзі қате түсіндірген құшағындағы қыздың жалына алтайдың тұла бойын ертіп бара жатты енді бәрібір емес пе деп ойлады ол іштей айжан қасымханды сүйеді ал мен әдемі духидің иісі мұрнын қытықтап барады гүлжанды бауырына қыса түсті гүлжан ұйық мына дауыс махаббатқа малынып тұрған екеуін де селк еткізді сөзінің арғы жағын айта алмай айжан да қатып қалған аузы сәл ғана ашылып көзі жанарынан шығып кетейін деп тұр мен кетейін деді алдымен тілге келіп алтай жоқ мен кетейін кешіріңдер деп айжан тез бұрылып бөлмесіне қарай жүгірді қанша жыламайын десе көзінен жас шығып кетті келе сала төсегіне құлады өзін өзі тыя алар емес гүлжанның бақыттан басы айналып тұрды айжан жылап жатып ұйықтап кетіпті гүлжанның қай уақытта келгенін де сезген жоқ тек таңертең бұл оянғанда гүлжан ояу екен ыңылдап ән салып дастархан жасап жатыр ерте тұрыпсың ғой деді бұл әлі де жып жылы төсектен шыққысы келмей не болды саған әншейінде ерте тұрып алушы едің бүгін ұйықтадың ғой кеше кеш жатқан соң шығар қарша қыз боламын деп шаршап қалдың ба солай шығар деді айжан көңілсіз Тұршай дайын гүлжан көңілді еді айтпақшы кешке кафеге барамыз дайындал кіммен гүлжан мына сұраққа аңтарыла қарады кіммен баратынын біле тұра сұрап тұрғаны несі деп ойлады іштей кіммен болушы еді алтаймен деді жылы жымиып о уже кафеге шақырып үлгерді ме иә деді гүлжан мақтаныш сезіммен сені де келсін деді уәлихан төртеуміз отырамыз мен бара алмаймын деді қысқа қайырып неге мені қасымхан кездесуге шақырған гүлжан мына сөзге таңданып әпкесінің жанына жетіп келді қасымханмен жүресің бе әлі олай деуге келе қоймас дегенмен оны ұнатасың ғой білмеймін айжан әңгімені қысқа қайыруға тырысып киіне бастады екеуі шайды да үнсіз ішті айжанның сабақ үстінде де мазасы болмады қыздар жаңа жылға төрт күн демалыс жаңа жылдан кейін ұмытпаңдар сессия басталады тойлай бермей сессияға дайындалыңдар ұқтыңдар деген апайының сөзі ғана айжанға ес жиғызғандай сабақ оқу керек деді іштей сессия деген сөзден қорқып кешкісін гүлжан жинала бастады неге отырсың деді айжанға жүрші бірге барайық алтай сені келсін деген жоға мен сабаққа дайындаламын қайдағы сабақ ертең сабақ сұрайды емісің? мереке ғой ертең апайлар сабақ өтпейді де сосын ауылға қайтамыз ауылға барған соң білесің ғой үйден шықпаймыз айжан үндемеген қалпы дәптерінен көз алмай отыр алло алтай айжан бара алмайтын болды деген гүлжанның сөзі оны селк еткізді қасымхан кездесуге шақырыпты гүлжан телефонмен жеткізіп үлгерді айжан таңертең айтқан өтірігіне өкініп қалды неге олай дедің деді гүлжанға ренжіп өзің солай деген жоқсың ба сендерге кедергі жасамайын деп айта салғамын. ой айжан гүлжан әпкесін құшақтай қалды өмірі ашу мен ызадан жарлайын деп жүретін сіңлісінің көңілді жүргеніне қуанды сіңілісінің алтайды шын сүйетінін көрді жарайды барамын деді ең алғашқы кездесу кешінде сіңілісін жалғыз жіберуге болмайтынын түсініп алло алтай айжан баратын болды деді гүлжан дереу ялысына жармасып қуаныштан секіре алтайдың да қуанышы қойнына сыймай кетті бағана көңіл күйі түсіп кетіп еді ет. енді ол тез тез кейіне бастады досы болса жоқ уәлихан деді асыға досына қоңырау шалып қайдасың тез жет кафеге барамыз кіммен болушы еді айжан гүлжан арғы жағын айтпаяқ ұялысын өшіре салды көрші бөлмедегі досының жақында ғана сатып алған галстугін сұрамай қалып келді шашын олай былай тарап сән, деді. қой галустук тағып барғаным ұят шығар деді тағы өзіне өзі алтай таранып сәнденіп болған кезде уәлихан да әлденеден құр жетіп келді баратын болып па иә айжанның өзі көңілі кімде де ме әлде қасымханда ма уәлихан әңгіменің басын ашып алайық дегендей алтайға сұраулы жүзбен қара оны бүгін білеміз деді алтай сабырлы үнмен төртеуі жатақханадан бірге шыққанда жұрттың көзі бұлардай еді төртеуі бірін бірі күнде көріп жүрсе де бір бірінен қысылып отырғандай үнсіз отыр айжанның көңіл күйі мүлде жоқ айжан көңілсізсің ғой деді уәлихан үнсіздікке шыдай алмай жоға көңілсіз емеспін айжан әрең жымиды қасымхан ренжітті ме айжанның жанар оты жарқ етті мұны жұрттың қасымханмен жүреді деп ойлайтыны рас екен ол сасқалақтап алтайдың жүзіне қарады әншейінде нұрланып тұратын жанары сұрланып кетіпті қасымхан айжанды неге ренжітсін қайта айжан оны ренжітіп кетті ол бүгін айжанды кездесуге шақырған екен айжан сендерді сыйлап осында келді деді гүлжан бар сырды жайып салып айжан гүлжанның аяғын тыныш отыр дегендей басып қалды неге бармадың деді алтай жігіттерді күттірген жақсы емес сынап айтып отыр айжан түсінді күтсе күтер деді жайбарақат аңғал ақ көңіл деген қыздың осыншама пысық деп кім ойлаған деді іштей алтай әсілінде әйелдің қулығы қырық есекке жүк болады деп тегін айтпаған ау төртеуі жатақханаға қайтқанда есік әлі де жабыла қоймапты мереке күндері осылай кеш шабылып кішкене еркіндік берілетін әдеті бар қасымхан бұларды дәлізден күтіп алды жұптарың жарасып қайдан қайттыңдар кафеден деді уәлихан сүйінші сұрағандай мені неге шақырмайсыңдар менсіз қалай тамақтарыңнан өтті деді қасымхан әзілдеп күшті өтті деді уәлихан қалыспай төртеуі фоедегі ескі сықырлауық диванға отыра кетті алтай тура бөлмесіне тартты бұдан кейін гүлжан да отыра беруді жөн көрмей орнынан тұрды уәлихан да бірге кетті қасымхан мен айжан тағы оңаша қалды студенттік өмірдің қызығы мен шыжығына күйіп пісіп жүріп уақыттың қалай зымырап өтіп кеткенін де білмей қалыпты олар алтай оқуын бітіріп жұмысқа орналасқаны сол атанасы үйлен дегенді шығарды шара әпкесінен гүлжан жайлы естіп қойған сияқты шара әрине алдымен айжанды жөн көріп бірақ оның таңдағаны басқа болған соң амал нешіп Гүлжанда жаман қыз емес деп ойлады іштей бастысы атанасы жақсы жандар алтайдың ата да шараның үйіне барып болашақ құдаларын сынап қайтты жоқ тфәй тіфәй жақсы жандар сияқты қыздары да бірінен бірі жақсы менің келінім болса екен дейтін сұлу Гүлжанда да да ұнады олар алтайдың жауабын күтпестен ақ той қамына кірісті бұл жайлы гүлжанның атанасы шарадан естіп білді алтай айжанды сүйгенімен оның қасымханмен жүргенін кешіре алмады гүлжанды ұнатуға тырысты не де болса болды бастысы гүлжан мені сүйеді ғой деп ойлады оның үстіне екі жыл бірге жүріп енді тастап кетуге тағы болмайды той күнімен бірге сабақта жақындап жатты гүлжан не сабаққа дайындаларын білмей не тойға дайындаларын білмей аптығып жүр айжан тұйықталып алыпты сіңлісінің алдымен тұрмыс құрып бара жатқанына шығар деп ойлады әлия қызым неге көңілсіз жүрсің деді бірде әлия оңашада қызына көңілсіз емеспін деді айжан жылы жымиып алтай жақсы жігіт пе өзі сен де танитын шығарсың танимын ғой жақсы жігіт уайымдамаңыз қызының сабырлы сөзінен әлияның көңілі орнығып қалды гүлжан өз теңін тапты ал айжаннан қорықпаса да болады гүлжан мен алтай үйлінетін болыпты ғой деді қасымхан Айжанда алғаш көре салып иә сенің сенен бұрын тұрмыс құрайын деп жүргенге түрлі болып жүрген жоқсың ба оның несі бар екен біз де үйленейік деді қасымхан ойындағысын жасыра алмай айжанның тамағына әлдене тығылып қалғандай болды ол мындай ұсынысты әлі естіп көрмеп қасымхан жауап күтіп тұр айжан оның жүзіне қарады қалжыңдап тұрған түрі көрінбейді не дейсің айжан деді қасымхан шыдай алмай ренжіме қасымхан қазір болмайды гүлжанның тойын өткізіп алайық гүлжан сенің тойыңды өткізіп алғанша асықпау керек еді гүлжан емес алтайдың ата анасы асықтырып отырған деді айжан сіңлісін ақтап менің де атанам деп жүр не істейміз оқуымды бітірмей тұрмысқа шықпаймын қасымхан күтуіңе тура келеттеді, деді айжан еркелей жігіттің бауырына тығыла түсіп күте алмасам ше айжан да мұны күтпеп ет. мына сөзінің қай да айтылғанын білмей сәл ойланып қалды күте алмасаң амал жоқ не деймін деді бұртиіп басқаға үйлене берейін бе бер саған бәрі бірме саған да бәрібір болып тұрған жоқ па Әлде қашан мені ұмытайын дегенсің бе деді қасымхан шын өкпелеп сен мені ұмытып үйленетін басқа біреу тауып келіп отырған жоқпысың бірін бірі орынсыз кінәлап отырғанын екеуі де ұқты мен ешкімді тапқан жоқпын сені ғана сүйемін деді қасымхан айжанды бауырына тарта түсіп сен мені сүйесің бе айжан жауап орнына жігіттің бауырына тығыла түсті жұмысың қалай деді әлден соң әңгімеге көшіп үйренісіп жатырмыз бірақ бәрібір студенттік өмірге жетпейді екен сағындың ба иә бірге оқыған достарымды жатақхананы бәрін бәрін сағындым мені ше деді айжан еркелей сені ме сұрама қасымхан қыздың ернінен құшырлана сүйді айжан үйленейікші айжан әлдене деп жауап қатпақшы болды бірақ оған мұршасы жоқ еді гүлжан мен алтайдың тойына жатақханадағы достары курстастары бәрі жиналды той тамаша өтті той сылтау мен әлия қасымханмен де танысып алды айжанның да жуық ғарада ұясынан ұшып кететінін ана жүрегі сезді бетер езілді гүлжан бақытты еді қос жанары оттай жанып жүзі құлпырып жүрді қасымхан мен айжан арнайы барып екі жасқа бақыт тіледі бақытты болыңдар деді бұлар кезек кезек қол алысып сен де бақытты бол деді алтай айжанның аялы алақанын қысып тұрып даусында да жүзінде де көндігу бар еді көп өтпей ақ әлияның үйіне тағы бір топ құда болып келді айжанды да теңі табылып тұрғанда ұстап отыруды жөн көрмеді құдаларын шығарып салып үйге кіргенде қанат сол жақ кеуде тұсын ұстай отыра кетті әлия да айжан да не істерлерін білмей әбіржіп қалды әлия іштей түсінді әке жүрегі екі қызынан да айырылуға шыдас бермей жатыр әлияның да жүрегі ауырып жүр әйел қырық жанды деп тегін айтпаса керек сездірмей жүр Оңаша да қыздарын ойлап жылап жылап алатынын кімге айтады жылап жылап алып орындарын тапқанына шүкір деп аллаға ризашылық білдіріп қоятынына не дерсің тағы? әлия деді қанат оңашада сол жақ кеудесінен әлі де қолын алмай екеуін де ұшырып жіберіп жаман болып қалайын деп тұрмыз қойшы қайдағыны айтпай өзі де егіліп тұрса да әлия даусын қатайтып күйеуін тыйып тастады екеуін де құтты жеріне қондырғалы отырмыз сонда да жүрегің ауырады екен қызылшақа балапан кезінен бақтың қақтың сүйдің күйдің еркелеттің өсірдің осы кезге дейін сенікі еді сенің балаң еді енді келіп біреу үйге болып кете барады біреудің адамы болып шыға келе. өмір әділетсіз ә бұл сөз теріс қарап жатқан әлияның да жанарына жас ұялатты оның да ішінде шер болып шеменделіп жатқан аналық сезімі жас болып көзінен шығып жатты сен өзің ше сен өзің мені аларда осы сезімді бастан кешірдің бе біреудің баласын алып кетіп бара жатқаның үшін жүрегің сол кезде ауырып па деді жас толы жанарына әзіл үйіріп келіншегінің әзіл сөздеріне бұл күліп жанарындағы ағыл тегіл жасты сүртіп жатты айжан да бұл кезде көз жасына булығып жатыр еді алтайды қимай әлде қыз күнін атанасын қимайма, ол жағы өзіне де белгісіз әйтеуір белгісіз бір сезімдер жан дүниесін толқытып жүрегін ауыртып жатыр еді айналдырған екі айдың ішінде екі қызын да ұзатып салған әлия мен қанат үшін өмір мүлде қызықсыз болып қалғандай еді жас болғасын ба әлі де көндіге алмай жүр қанат қой жұмысқа кетіп бір мезгіл көңілін жұмысқа аударып ұмытады ал әлияға шынында да қиын болды үйдің әрбір заты әр бұрышы екі қызын еске сала береді екі ұлы де кейде есінен шығып кететін сияқты екі қызын ойлап кейде тамақ пісіруді ұмытып кетсе кейде тамағын отта қалдырып күйдіріп алады ұлдарының киімі де кейде уақтылы жуылмай қалады мама сізге не болды деді бірде үлкен ұлы анасының дел сал болып жүргенін сезіп ештеңе балам ауырып жүрсіз бе жоқ жүр қазір тамақ жейміз қазір деген ұлының жоқ болып кеткеніне алаңдаған әлия сыртқа шықты анадайда теріс қарап әлденестеп отырған ұлын көріп жанына жақындады шұлығын жуып отыр екен әкел мен жуайын деді ұлынан ұялып Жуға мама өзім жуа беремін ғой жігіт болдық емес пе солай ма деді әлия да күл. әскерге барғанда да өзің жуасын дейді ғой дайындала берей. әлия өмірдің осыншалықты тез өтіп бара жатқанына таңқалды кеше ғана жаялығында тырбаңдап шыңғырып жылап жатқан бала емес пе бүгін жігіт болдық дейді ертең бұл да біреудің жүрегін ауыртып қызын сүйіріп келіп тұрады о өмір ай десейші деді іштей әлия екі қызының жоқтығына әлия да қанат та үйренсейін деді тек екеуі енді үйге күйеулерімен келгенде жүрегі құрғыр біртүрлі болатын еді күйеу балаларынан қызғанып кете қалай өмір өтіп жатты уақыт айжанды да гүлжанды да жаңа өмірге үйретті енді тіршіліктің тырбаңымен қанша жылды артқа тастап баяғы имене аттаған босағаларының белдей бәйбешесі болып отырғандары мынау айжан ақылдылығының сабырлығының арқасында судай сіңіп тастай батып кеткені қашан қасымхан да басыма бақ боп қонған шығар деп айжан десе жанын беруге даяр отағасы болған балалары да береке мен ынтымақ ұялаған ұяда өсіп келеді гүлжан ғана баяғы тентектігінен әлі арыла алмай келеді тентектік емес қызғаныш ол алтайды баяғыдай қызғанады қайтеді енді сүйеді ғой сүйеді гүлжандай алтайды ешкім сүйіп көрген емес шығар үбеткен желден қызғанады киіміне қона кеткен бір тал шөптен қызғанады темір қазық секілді алтайдың жанынан бір елі қалмайды Әлде әлде әлденеде алтайға керек болып қалармын деп ойлайды алтайға шаң жуытпайды оның жағасы жеңі шұлығы кір болуға тиіс емес киімін күнде жуады сағат сайын оның жағдайын біліп тұрады кейде жұмыс орнынан табылмай жатса алкеп болған талқан болады қайда жүр екен көңілі ашық қой ешкімнің меселін қайтармайды біреудің сөзін жерге тастай алмайды құдай біледі біреу бір жұмысқа көмектесіп жібер десе далбалақтап жүгірген шығар киімін кір қылатын болды әлде біреудің үйінде қонақтау отырма костюмін шешіп қойса жарар Костюммен жамбастап жіберіп жатқан шығар сол шалбарының тізесі шығып кететін болды осылай үйде шыж шығып отырғаны алтай келе салып жағасынан алады қайда бардың неге кешігіп жүрсің Шалбарының тізесі шығып иығың салбырап нормально таза жүруді білмейсің күнде киім жуып күнде түктеп шаршадым адам отырғанда костюмін шешіп алтай шыдасын ба күнде жумай ақ қой түктеме. тыныштық берші мен сені таза жүрсін десем мұны қара гүлжанның даусы қаттырақ шыға бастайды гүлжан болды дейді алтайда да бар даусына салып ұрыспай ақ қояйық гүлжан үндемейді бірақ іштегі қыж қайнаған ашу бәрі бір зығырданын қайнатып жатады бәрі алтайдың көлік алғанынан басталды сүліктей сүп сүйрік шетелдің көлігі бәрін бір қуантқан маңғаздана алдына отырып гүлжанда талай жерге бірге барған әсіресе алтайға жараса кеткенін айтсайшы менің жарым болса екен деп армандайтындай ақ болып шыға келді осыдан кейін жұмысы тіпті көбейе түскендей кейде түнделетіп келіп жатса кейде түнделетіп кетіп жатады бәріне ақ ақкөңілділігі кінәлі ешкімнің көңілін қалдыра алмайды кімге көлік қажет болса алтайға келеді апарып кел алып кел барып кел бәрі осы мектеп директор мен ауыл әкімінің көлеңкесі іспеттес қандай шаруа болса да қосақталып жүргіреді бұл алтайдың қасына отырғанда елдің бәрінің қызғаныштан жүректері жарыла жаздайды қызғанады ғой қызғанады біледі алтай кезінде ауылының талай қызына арман болған әлі де басы бос келіншектер алтайды көрсе сағызша созылып шоколадтай иіри қалады мұның бәрін гүлжан сезбейді деймісің сезеді біледі қорқады бұл күнде еркектердің басын айналдырып бір күнде отбасын быт шыт етіп ажырастырып жіберіп жатқандар аз емес қой гүлжан осыдан қорқады еркек деген бала сияқты ғой біреу алдаса сене қалады Тағалданып біреу жарымға арбалып жүрмесін сақтық керек сол үшін де гүлжан үнемі алтайдың басқан қадамын аңдып жүргені әсіресе соңғы кезде әне бір нұрғабылдың келіншегі бәле болған әдейі алтай жұмысқа шығатын уақытқа таяп үйінен шығады алтай да қызық қой міндетті түрде тоқтап соны көлігіне отырғызып алады отырғызбай кетсе қайтеді екен біреу өкпелей келін ғой дейді несі бар екен әр келінін осылай тасып жүрсе не болады гүлжан үйде отырып ашуланып жүреді өткенде ғой құрбысы нәзира абайла баяғыда осы күләш алтайға ғашық болған деп әзілдегенсіп еді бұл да сыр білдірмегенсіп күлгенде қойған қайдағы күлген іштей қызғаныштан жарыла жаздаған бәсе бәсе алтайды көргенде сызыла қалуы жаман тағы да айтса айтсайшы ол тоба бар адамның тілін табады сайтанға сабақ үйретеді деп осындайларды айтса керек гүлжан іштей күләшті әбден сыбап алады балалары да ойнап жүріп күләштің балаларына қосыла кетсе барып бөліп алып келеді осы күләш баяғыда саған ғашық болған деседі ғой деді бірде алтайға қойшы қайдағыны айтпай алтай өктем дауыспен тыйып тастамақ болды елдің бәрі айтып жүр енді күнде соны жұмысына алып барып жүрсің елдің сөзін айтсай қайда барсам да екеуіңді айтып бетіме шіркеу қылады не деп тұрсың алтай әйелінің не сандырақтап кеткеніне түсінбей қалды сен не білесің таңертең кетесің кешке келесің елдің ішінде жүргенмен елдің өсегінің бәрін мен естимін екеуіңе жұрттың қалай күліп жүргенін білесің бе ол да ұялмайтын сайқал екен алтай үндемеген сайын гүлжанның өреп бара жатқаны ел десе дей берсін сен қойсаңшы ол келін ғой нұрғабыл естісе не болады одан кейін біліп қой күләштің ғашық машық болғанын мен білмеймін ондай ештеңе болған емес қой е сонда сендер аппақ та ел өтірікші екен ғой ары қарай салғыласа берсе екеуінің де ұрысып ұнатынын алтай біліп тұр түн ортасында айғайласып жатуды жөн көрмеді ал гүлжанға ұрыс керек сияқты гүлжан деді салмақты дауыспен болды енді қояйық балалар оянып кетер күләш екеуіміздің арамызда еш ештеңе жоқ болған да емес менің күләшті келін деп сыйлағаннан басқа ешқандай ойым жоқ күләшті де ондайға барады деп ойламаймын рас бірге бір ауылда өстік ғашық болса іштей ғашық болған шығар бірақ онысын мен ешқашан естіген емеспін менің бір білерім мектеп бітірер жылдары нұрғабыл екеуі ләйлі мәжнүм болып жүретін мен соны білемін талай кештерде бірге болдық екеуі бірге жүретін мектеп бітіре салып нұрғабыл үйленем деп қиғылық салды үйіндегілер қарсы болып екі жыл әрең күттірді ақыры осы күләшқа үйленді міне оларды ғашық десе болады иә ақтай бер ақтай бер менің аузымды ғой осылай жабасың елдің аузын қалай жабар екенсің деді де гүлжан теріс қарай аунап жатып алды алтайға мына әлем тарлып кеткендей болды сыртқа шықты жазықсыз жабылған жаладан жан дүниесі өртеніп барады басқа басқа гүлжан осылай ойласа не болғаны нұрғабыл естісе не болады? екі ағайынның арасына жүк түспей ме қайтеді енді жолы бір болған соң алып кетпесе тағы болмайды жалғыз күләшті емес жол жөнекей талайларды жұмысына жеткізіп салып жүрген жоқ па алтай ойының түбіне жете алмай әлек соңғы кездері гүлжанның сөздерінен қылықтарынан қатты шаршаған сияқты кешкісін жұмыстар қайтарда бүгін тағы қандай қылық шығарады екен деп ойланып келеді бұл күткендей әйтеуір бір мәселе дайын тұрады әйтеуір екеуі кешкісін бір салғыласып алмаса ұйықтай алмайтындай осының бәрінен шаршапты әлде төзімі таусылайын деген бе бір демалып қайтса ғой алтай осы ойларға беріліп тұрып кеудесін кере керіліп алды ертеңіне ерте шайғада қарамай алтай киімін кейді де шығып кетті кешегі ашудан әлі де арыла алмай жүр Ашуда емес жала қараптан қарабақ қара күйі жағылды бұған жаһанда жан баласына жаманды ойлап көрмеп енді міне өз әйелі бұған жала жауып отырғаны ел дейді гүлжанға өкпелей елге өкпелей ме ол жағын өзі де білмейді ойға беріліп келе жатып әлдекімнің қол көтергенін көріп қалды аяғының тежегішке қалай барып қалғанын өзі де білмейді көлігі қапқара қара асфальтты сызып барып тоқтады ерлі зайыпты екеудің жүгіріп келе жатқанын көрді кім болса да осы ауылдың адамдары ғой ойға беріліп келе жатып әлдекімнің қол көтергенін көріп қалды аяғының тежегішке қалай барып қалғанын өзі де білмейді көлігі қап қара асфальтты сызып барып тоқтады ерлі зайыпты екеудің жүгіріп келе жатқанын көрді кім болса да осы ауылдың адамдары ғой ассалаумағалейкүм есік ашылып алпамсадай жігіт алдыңғы орынға жайғасқанда таныды нұрғабыл екен амансыз ба аға деп келіншегі күләш әдеттегідей артқы орынға жайғасты сәлеметсің бе деп ернін ғана жыбырлатып қойды екі беті ду етіп екі құлағы шың ете қалды бір бұл екеуі де әлденеден хабардардай алтай ұяттан қызарып кетті жағдайыңыз қалай көке бала шаға аман ба деп нұрғабыл әдеттегідей бәрін түгелдеп саулық сұрап жатыр аман аман деді бұл басын изеп иә ертемен асығып ұйғытып қайда бара жатырсыз жұмысқа асығып шыққаныңызға қарағанда жұмысыңыз қауыртау деймін біз сіздің уақытыңызды алатын болдық ау деді нұрғабыл ыңғайсызданып жоға о не дегенің Бәрі бір бос кетіп барамын ғой деді алтай да аузына сөз түспей рахмет аға өзімнің көкем деп қол көтердім ғой сіз көлік алғалы мына келініңізге де жақсы болып қалдау деймін әйтпесе орталыққа таксимен барып қайтатын енді міне сізбен барып жүр таксиге де бересің ғой ақсын төлеп қой десем аға дейді о не дегенің нұрғабыл мен таксист емеспін ғой деді бұл да өкпелегендей сынай танытып рахмет аға жақсылығыңызды ел айтып жүр ғой орталыққа жолы түскеннің бәрін жеткізіп салады дейді сізден басқалар да көп қой көлік мінген бірақ олар сіз секілді емес тоқтамай кетсеңіз де сізге ешкім өкпелемейді бірақ сіздікі адамгершілік қой алтай мұрсетті. Мұнау кеше ғана күләш үшін әркіммен төбелесіп жүрген жігіт емес пе бүгін оратор болып отырғанын қарашы елдің бәрі олай ойламайтынын біледі алтай тек гүлжан ғана гүлжан секілділер ғана тырнақ астынан кір істеп шыға келеді әйтпесе мына нұрғабыл неге арам ойламайды келіншегін қызғанбайды жоқ онда адамгершілік бар Ой таза пиғылы таза көкесінің әңгімеден тартынып өзімен өзі болып отырғанына нұрғабыл да таң әлде бізді жақтырмады ма әй менде деді іштей өзім бір сыбап өзі тоқтамаған адамға қол көтеріп мүмкін осы ауылдағы таныс білісті тасып шаршаған шығар бәлкім жеңгейімен ұрсып көңіл күйі болмай келе жатқан шығар мен де бір оңбаған адаммын ғой енді нұрғабыл өзімен өзі болып кетті орталыққа кірген соң қайда барушы едіңдер деді алтай бұларды жеткізіп салу үшін рахмет аға осы жерден түсіп қалайық келін жұмысқа бармай ма ары қарай өзім бара беремін ғой деді күләш жәй қатып саған жол болсын деді інісіне қарап мына аяққа өткенде шеге кіріп кетіп еді сол жазылудың орнына сіп іріңдеп бара жатқан сияқты орталыққа жіберіп еді отыр деді алтай інісіне бұйыра сөйлеп Сік аяқпен шолтаңдап ауруханаға қалай жетпексің отыр отыр уақытыңызды аламыз ғой көке отыр деген соң отыр Айтпесе келесі жолы мүлде алмай кетемін алтай сөзінің артын әзілге бұрды нұрғабылдың аяғына шеге кіріп азап тартып жүрекен қой ғой деді кешкі ас алтай күлжанға қарап естіп ба едің иә екі аптадай болып қалды ғой неге маған айтпағансың енді соны емдетейін деп пе едің әлдене десе балалардың көзінше тағы ұрысып кететінін білді алтай үндемей қоя салды ұны қайдан естідің таңертең жолда тұр екен орталыққа жеткізіп салдым ана мен бе алтай гүлжанға алара қарады балалардың көзінше аузыңа келгенді айтпасаңшы олар сенен менен үлгі алады одан кейін біреудің адамын біліп білмей салдақы деме қорғауын қара неге сонша қорғап қалдың оны айттым ғой бір бірдеңе бар деп ел бекер айтпайды гүлжан бір тұтанса оны қойдыру қиын таяқ жеп қана тынады алтай жұдырғын түйген қалп отырып қалды мұны сезгендей балалары өз бөлмелеріне кетті гүлжан деді дастархан жиып тарсылдап жүрген әйеліне салмақты үнмен қояйықшы бәрін нені қоямыз гүлжан күйеуіне шақшай қарады сен де мен де жас емеспіз бұлай болмайтын нәрсеге ұрса, берсек балаларға не үлгі көрсетеміз сен ақ үлгілі бола ғой мен өйт алмаймын сонда не істемексің екінші ана күләшті машинаңнан көрмейтін болайын тағы не әмір етесің кекетпе енді шолақ байын сылтау ғып мінетін болды ма бетсіз гүлжан күңкілдеп шығып кетті гүлжанның қызғанатындай бар ғой күләштің бұған ғашық болғаны рас ол кезде бала еді ғой екеуі де күләш сегізінші сыныпта оқитын бұл ондай еді қарақаттай көздері мұны көргенде жарқырап келетін. бір жарқ етіп төмен қарай қоятын екі беті албырап қып қызыл болып шыға келетін бұл да ес болмаса да сол ұяң қызды ұнататын тек бірде туғандай болып жүргеніңісі мұрғабыл жігіттік бар сырын ақтарған аға деп дос деп содан кейін бәрінің быт шыты шықты сол күні ақ жүрегіндегісін жұлып інісіне сыйлап кеткенді. күләшті көзіне ілмейтін болды көзге ілмеуге мәжбүр болды оның бәрі балалық еді ғой сол жылдармен қалып қойды қазір құдай сақтасын күләшқа деген арам ой жоқ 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 құдай сақтасын келін ретінде сыйлайды басқа келіндері бір төбе күләш бір төбе өзінің адамгершілігімен ол бұл дәрежеге жеткен бұл үшін ғана емес бүкіл ағайын үшін солай елдің бәрі солай дейді нұрғабыл бағы жанған жігіт қой қане бұлда елге осындай келін сыйлай алғанда айжанды да осы күләшқа ұқсатып ғашық болған шығар жарқ етіп бір қарап артынан екі беті албырап қызғылттана қалатына ұқсайтын Олда да бұған бұйырмады жолы болмайтын жігіт шығар нұрғабылды аяғы біраз әбігерге түсірді ауруханаға жатып шыққан одан бері де бірнеше күн өтті алтай үйіне барып хал ахуал сұрамақ болды гүлжанға бірге барайық десе тағы бәлеге қаларын біледі айтпай өзі кіріп шықса тағы бәле гүлжан нұғабылдың ахуалын сұрап қайтайық деді бәрібір айтпауды жөн көрмей иә сағынып қалған шығарсың гүлжан күбірлей күңкі еткенін алтай естіп тұр ашуы басына тепті бірақ үндемеді болсайшы енді деді шыдамы таусылып гүлжан сыланып сипанып боламын дегенше жарты сағаттай өтті туу тойға баратындай сонша деді әйелінің түріне қарап тойға барғанда ғана киіну керек пе адам киінсе өзі үшін киінеді алтай үндемеді әйелімен сөз таластырып дауа таппасын баяғыда құққан. көндігуден басқа амалының қалмағанына кейде зығырданы қайнайды бұлар келгенде нұрғабыл дәкемен таңып қойған аяғын алға созып қойып отыр екен бала шағасы маңайында үпір шүпір келіңіздер деді күләш бұларды көре сала иіліп сәлем салып қалқалай нұрғабыл аяқты созып қойып жатырсың ә мына келініңізге еркелей еп деп нұрғабыл кеңкілдей күлді бұл сөзге күләш езу тартты. тартты маған гүлжан ғана үй ішіне сынай қарап отыр абысынның мына отырысына күләш таң қалды шәй дайындап ас қамына кірісті дастарханға жағаласқан бала шағаны жақтырмай отыр гүлжан әйелінің тырысып отырғанына ыңғайсызданған алтай кетуге асықты тамақ ауыз тиіп кетіңіздер деген інісінің пейіліне қарамай алтай мен гүлжан кетуге асықты мына жүрістеріне нұрғабыл мен күләш та қалды. осы гүлжан жеңешем түрлі, деді нұрғабыл қонақтан қалған дастарханды жиып жүрген әйеліне қарап алтай көкем обалы не керек алтын адам ғой күләш үндемеді онсызда сөзге жоқ бір тоға адам біреуді артынан жамандауды мүлде білмейді нұрғабыл тумысынан бір орында отыра алмайтын адам ауруханадан шыққан соң өзіне күтім жасай алмады ма әйтеуір кестірген жері тағы суықтап қайта ауруханаға жатуға мәжбүр болды енді бұрынғыдай аяқ баса алмай қалды қанша жерден шыдайын дегенмен мына аяғы солқылдап шыдатпай барады бұған шыдамаған баласынан алтайды шақыртты нұрғабылдың шақыртқанын естіп гүлжан тағы да қалды не бар тек жетіп келеді екен басқа көлік құрып қалып па деді жас баласының көзінше жекіп алтай тағы үндемеді киініп жүріп кетті бұлар нұрғабылды көлікке отырғызып шыққанда гүлжан қақпаның сыртына шығып тұр еді ондағы ойы күләш бара ма бармай ма соны білмек өзі де сезіп еді күләш та қасқайып отыр сол күні алтай түннің бір уағында келді өзі айтқандай нұрғабылдың қасында болыпты аяғын кесіп қайта тазалапты шеге сүйіп тиген екен сүйегі қарайып барады дейді алтай көмісіз. үйінде жата бермей бармай ма баяғыда ана әйелі де болбыр ой. қаратпай ма шәпкесі қоқиып есіл дерті жұмыс болмай сөмкесін құшақтап алып қашан көрсең сенің жолыңды тосып тұрады гүлжанның күләш десе жыны бар міне тағы да әңгіменің ауанын күләшқа тіреп, жазғырып алды сен неге күләшті көре алмайсың деді алтай қызыға сұрап ол салдақының қай жерін көре алмаймын менен қай жері артық онда неге жазғыра бересің келін болып иіліп сәлем салғаннан басқа не жазды саған соның арқасын алып өліп бара жатқаныңды қарашы әкең мен шешең де сол десе ішкен асын жерге қоятын қызметін мен қылып отырсам да өмірі күләшті мақтап отыратын алтай әлде қашан сүйегі құрап кеткен әке шешесін есіне алды гүлжан рас айтады әкесі мен шешесі үнемі осы күләшті айтып отыратын ондағы ой гүлжанға үлгі болсын гүлжан соған ұқсасын дейтін гүлжан ондайлардан үлгі алушы ма қайта жек көріп жүрген екен де алтай әйелінің сампылдаған сөздерінің біреуін естімей өзімен өзі болып ойланып кетті енді ол нұрғабылды ойлады сүйегі қарайған дейді енді не болады екен деді іштей тумаса да туғандай болып кеткен інісі үшін уайымдап мүгедек болып қалса шеттей балашағаны күләш бір өзі қалай өсіреді екен енді оның күләшқа рақымы келгендей жүрегінің бір түкпірінде жатқан сезім қылт етіп күләшқа деген аяушылығын оятты осылай оймен болып алтай өзінің қалай ұйықтап кеткенін де білмей қалды көке көке тұрыңыз деп жұлқылаған ұлының даусынан оянып кетті не болды деді шошынған жүрегінің дүрсілін әлі де баса алмай көке ғабит аға келіп отыр деді баласы сабыр сақтағансып тыныштық па екен алтай не өзінен сұрағаны не баласынан сұрағаны белгісіз осылай деді тез киініп сыртқа шықты ғабит шай дастарханның төменгі жағында отыр екен ғабит неге төменде отырсың төрге шық төрге деді есіктен ене сала рахмет аға деп амандасып қол созды ғабит тыныштық па балам тыныш аға папам не болды алтай баланың сөзінен шошып кетті кім айтты ауруханадан хабарласыпты сен шай іш ғабит уайымдама мен қазір ауруханаға барып папаңның халін біліп сендерге хабарласамын рахмет аға шай іштім ауруханаға мамам екеумізді де алып барсаңыз жарайды онда үйіне барып дайындала беріңдер мен он минутта дайын боламын ғабит шығып кеткен соң гүлжан қайта әннеп сенен басқа адам таппай қалды ма түк ұяттары жоқ екен тек осы үйге жетіп келеді қойшы гүлжан деді алтай жай ғана таң азанмен көңіл күйін бұзғысы келмей ағайынға осындайда пайдаң темесе, қашан тиеді ағайын дейді сен үшін көрермін олардың жүгіргенін гүлжан тағы от алып бара жатыр еді алтай көзін аларта қарады жұртты жүгіртетіндей басыңа бәле жабыспасын деп тіле алтай ауруханаға барғанда дәрігерлер мұны көңілсіз қарсы алды Апталдай азаматтың мүгедек болып қалатынын естігенде алтайдың жүрегі шым ете қалды қант кеселі бар екенін бұрын өзі қалай байқамаған аңғал қазағай. ай ауырып құлаған кезде ғана дәрігерге жүгіретін не деген сорлы едің алтайдың түрін көрген күләш шошып кетті аға не болды не дейді деді абдырап ештеңе емес деді алтай қапелімде ауызша сөз түспей аяғын қайта тазалайды екен кеше тазалаған жоқ па кеше ғана тазалағана алтайдың есінен шығып кетіпті шындықты айтпаса болмайтынға ұқсайды әкесінің халін білуге асығып алтайдың бет жүзінің әрбір қимылын бақылап отырған ғабиттің алдында ештеңе айтқым келмеді балам барып маған темекі ала келші деді қалтасынан екі жүз теңгелікті қандай темекі көке әкеле бер алтай әйтеуір мына баладан құтылуға асықты күләш деді баласы сәл алыстаған соң нұрғабылдың қант диабетімен ауыратынын білетін бе едің не дейсіз күләштің жанарына жас үйірле қалды қант диабетімен ауырады екен әлгінде дәргерлер айтты осы күнге дейін бірде бір рет денсаулығына шағым жасамап еді сонда қалай болғаны күләш ойланып қалды бәлкім дәрігерлер қателескен шығар тағы бір тексеріп көріңіздер дедім қайта тексеретін болды алтай күләшті сабырға шақырды енді сен мықты бол нұрғабылдың өзіне де балаларға да білдірмей ақ қой жарайды дегендей күләш көз жасына ерік беріп басын изей берді алтай күнделікті інісінен хабар алуды әдетке айналдырды ауру баққан оңайма бар ауыртпалық күләштің мойнына түсіп отырғанын да сезеді нұрғабыл өзі сияқты әкеден жалғыз тұяқ ағайын дейтін ағайындары осы алтайлар ғой туған бауырың болмаса қазір кімге кімнің жана ашитын заман дейсің алтай інісінің дәрі дәрмегіне де қаржылай көмектесті дәрігерлермен де өзі сөйлесті күләштің алғысында шек жоқ жеңеше сіздерге үлкен рахмет алладан қайтсын деді күләш абысының көрген жерде бар ризалығын білдіріп гүлжан маңғаздана үндемеді әйтеуір бәрі бірінші алланың, екінші ағаның арқасы ғой гүлжан күләштің мына жағымпаз сөзін естігісі келмей бұрылып кете барды не керек баяғы апталдай азамат бір жылдың ішінде бір аяғы ақсақ мүгедек болып шыға келді енді күләш үшін тіпті ауыр күндер басталды алтай оны аудан орталығындағы жұмысына күнде алып барады алып келеді арам ой жоқ бар ойы 5-10 теңге болса да таксиге бергенше балаларына жұмсасын дегені жалғыз күләш емес жол жөнекей осы ауылдың талай талайлары орталыққа тегін жетіп қалады бәрі алғыстарын айтып келеді. бәрі біледі түсіне. түсінбейтін тек күл жанғана. күләш үшін енді күнде ұрыс күнде жанжал мұның шетін елде естіп қойған сияқты гүлжанға шоқ беріп жүрген құрбы келіншектері екенін сезеді Гүлжанда соңғы кездері тойшыл болып алған гәп дей ме туған күн дей ме жуу дей ме көп бүгінде алтай үйге келгенде балалары өздері отыр екен мұны күтіп отырса керек қыздары дереу дастархан қамына кірісті бәрі күліп ойнап ас гүлжан болса осы кезде қабағы тырысып отырар еді Балалар да көңілсіздіктен жөндеп тамақта, шалмаған алмаған болар еді бүгін бәрі басқаша балалар мектепте болған қызықты айтып мәз папа бүгін нұрғабыл ағаға күшті коляска алып келді күшті төрт аяқты деді кенжесі сәулет сүйінші сұрағандай м алтай түсіне қойды жүрегі ауырп кетті сендер тамақтарыңды іше беріңдер мен нұрғабылдың жағдайын біліп келейін деді асыға шығып кетті бұл барғанда нұрғабыл кереуетінде отыр екен Жанда су жаңа қоларба алдымен көзі қоларбаға түсті өзі де ыңғайсызданып қалды нұрғабылдың жанары жасаурап үлгеріпті қалай деуге әрең шамасы келді нұрғабыл кемсеңдей жөнелді жігіт адамның жылағаны жаман ғой балалары да үрпиісіп үндемей қалыпты бекем бол нұрғабыл бұған да шүкір ет алла ісіне амал бар ма мықты бол деді алтай өзінің не деп отырғанын аңдамайды мұндайда не айту керектігін де білмей қалғандай қайтемін аға осылай болды ғой әкем де марқұм осы сахарныйдан кетіп еді бәріміздің түбімізге жететін кесел екен ғой алтай үндемеді күләштің да көңілі босағаны білініп тұр пыс пыс етіп дастархан жайып жүр әуре болма келін мен тамақтанып келе жатырмын асқа рахмет тек жаңа балалар қоларба әкелді деген соң шыдамай келгенім ғой түс ауа аурудың көңілін сұрамайды деуші еді сонда да болса шыдай алмадым нұрғабыл айып етпе қайтемін аға осылай болды ғой әкем де марқұм осы сахарныйдан кетіп еді бәріміздің түбімізге жететін кесел екен ғой алтай үндемеді Күләштіңді көңіл босағаны білініп тұр пыс пыс етіп дастархан жайып жүр әуре болма келін мен тамақтанып келе жатырмын асқа рахмет тек жаңа балалар қоларба әкелді деген соң шыдамай келгенім ғой түс ауа аурудың көңілін сұрамайды деуші сонда да болса шыдай алмадым нұрғабыл айып етпе рахмет аға Аған болса сіздей болсын әкеден жалғыз екенімді білдірмедіңіз туыс деген осындай болар жақсылығыңыз алладан қайтсын жалғызбын деме мына ауылың барда, бір рулы елің барда, сен жалғыз емессің нұрғабыл рахмет рахмет ендігі жерде ара тұра салмағымызды салар болсақ айып етпессіз аға о не дегенің қандай қызмет болса да дайынмын тартынбай айта бер үйдің шаруасына көмек керек болса ана біздің үйдегі інілерің де бар ал мен кеттім балалар үйде жалғыз еттеп алтай сыртқа беттеді жақсы келін сау болыңдар деді сырттан үлкен бөшкеден су алып тұрған күләш қалтай. келгеніңізге рахмет аға сау болыңыз деді күләш қақпаны іштен іліп алуға ыңғайланып қақпадан шыға бере алтай өзіне жақындап келе жатқан қараңдаған бейнені көрді аңғарып үлгерген жоқ қараңдаған бейне кеудесіне жабыса кетті оңбаған айуан ұятсыздар қолға түстіңдер ма енді ол қақпадан шығып ештеңе түсінбей аңтарылып тұрған күләштің орамалына жабыса кетті салдақы неме байыңның аяғы жоқ қой ә сен ұстайтын көрсетемін мен саған ұятсыз гүлжан күләштің басын бар күшімен темір қақпаға қайта қайта соққан соң ба күләш талғысып бара жатты алтай күлжанның осыншама мықты екенін білмепті күләшті оның қолынан ажыратып ала алмады мына айғай шудан жұрттың бәрі сыртқа шығыпты әп сәтте айналаға адам толып кетті мамалаған күләштің балалары аузы мұрны даладай қанаған аналарын құшақта еңіреп отыр су әкел су су деді талықсып жатқан күләштің басын көтерген көршісі дана апа қапелімде жанында тұрған суды көтермей екі үш адам үйге жүгірді алтайдың көзі есікте тұрған нұрғабылға түсті әлі құрып отыра кетті өкіріп жылағысы келді ызадан болығып бара жатты анадайдан екі жігіт күлжанды қараңғылық қойнауында сүйретіп бара жатқанын көрді әлі де айлын жимай әлдене деп айғайлап барады ел алдыда да ағайын алдына да абыройы төгілген алтайдың көзі қарауытып кетті жұдырығын түйе гүлжанның соңынан үйіне қарай асықты бұл кезде күләштің бет жүзін жуған көршілері оны үйге алып кіріп кетіп еді мұрны сынған ба қан тыйылмай ағып жатты жедел жәрдемді шақырыңдар дейді әлдекім далбасалап қайдағы жедел жәрдем ауылға жедел жәрдем келуші ма еді деп әлдекім ашумен тыйып тастады мына сөздердің құлағына бірі кіріп бірі шығып нұрғабыл меңзең қалпы есікке сүйеніп әлі тұр өзінің осыншама бейшара қалпына қорлығы келді асылып өлсем деген ой келді оған мына жағдайда оның да ретін таппады қорғансыз бала шағасы көз алдына көлбендей берді әйелінің жатысы анау бұл өлсе тіпті күн жоқ шығар гүлжанды үйге сүйреп әкелген екі жігітті екі жаққа итеріп жіберіп алтай бар күшімен әйелін қақпаға қарай қайта итеріп жіберді гүлжан қалбалақтап барып қақпаға соғылды кет деді ызаға бұлығып кет болды жетеді кет құры көзіме көрінбе ол әйелін қақпадан шығарып көшеге қарай лақтырды гүлжан да емес әйелдігіне басып әлденелерді айтып бар даусымен шыңғырып жатыр Екатта үйге кірген алтай әйелінің бар киімін алып шығып көшеге лақтырды кет бұдан былай бұл жерге аяқ баспайсың балаларыңды да көрмейсің менен балаларды тартып ала алмайсың мен олардың анасымын деді гүлжан да қақпаға жабысып енді олардың анасы жоқ сен өлгенсің сенде шерменде ана керек емес оларға алтай қақпаға жабысқан гүлжанның кеудесінен итеріп жіберді де қақпаны іштен алды есік алдында еңіреп жылап тұрған балаларына кіріңдер үйге зілдене кенжесі сәулет қана мамам ше деді жыламсырап ұмыт анаңды анаң жоқ сенің енді Егілі жылыған қыздарын көргенде алтайдың жүрегі езіліп кетті көзінен ыстық жас барлады. папа мен кінәлімін деді үлкен қызы өксігін баса алмай мен сіздің онда кеткеніңізді айтпауым керек еді сенің анаңа мүлде ақыл кірмет, деді алтай қызына мені ел алдында шерменде қылды елдің бетіне қалай қараймын енді о алла бұлай шерменде болғанша өлгенім артық шығар Қойшы, папа қызы өксігін бас алмай әкесін құшақтай алды көшеде еңіреп жылап отырған гүлжанды көршілері үйіне кіргізіп алды түн жарымда көрші аппақ әже алтайдың үйінің есігін қақты алтай айналайын шырағым ашуыңды бас келінді кінәсіз деп отырған жоқпын бірақ апа сізді анандай көремін бұл іске араласпағаныңыз дұрыс дұрыс балам бірақ бала шағаңды ойла не дегенмен балаларыңның анасы ғой алтай үнсіз отыр еңіреу адам секілді мұнан кейін апақ әжеде де сөз сөйлеуді артық көрді ме үнсіз шығып кетті алтайдың көз алдына тағы да бағанағы жағдай елестеп кетті көз алдына өз әйеліне шамасы жетпеді мұнан да өлген артық шығар деп ойлады іштей Көзіне ештеңе көрінбеді сыртқа шығып сарай жаққа беттеді мұнан кейін бар әлем қайтадан тып тыныш ұйқыға кетті бағанағы шулаған жұртта та шуылдап үрген иттер де тынып қалды бейне әлем дауыл алдындағы тыныштық басқандай еді нұрғабылдың үйінің жарығы да ұзақ тұрып өшті тек гүлжан ғана ұйықтай алмай жылап отыр бір жағы өзінің жасаған ақымақтығына өкінді бір жағы алтай мен күләштің арасында бірдене бар деген араң ой зығырданың қайнатып өңешін ащы өксікке толтырды таң ала кеуімдеп қалған екен айжан түсінен шошып оянды бісміллә деді іштей күбірлеп жақсылыққа көрінсін түсіне алтай кіріпті дәл бұрынғыдай екен дейді сол баяғы өздеріне ыстық жатақхана өз бөлмелері алтай екеуі ақ екен дейді терезеден айысы қалайды. салқын лепшке ішке үрлеп айжанның кекілімен ойнайды алтай бұған жымия қарайды осы сәтті айжан өмір бойы армандаған емес пе жан дүниесі ерекше бір сезімге бөленіп тұла бойы тұнжырап бара жатты алтай салалы саусақтармен мұның аялы алақанын аялай ұстады айжан мен кешір деді айжан көрді мені кешір айжан дегенін анық естіді алтай ұзай берді ұзай берді алтай деп қанша ұмтылса да айжанның қолы жетпеді терезе сыртында тұрған гүлжанның еміс еміс бейнесін көзі шалды гүлжан деп бұл енді оған ұмтылды гүлжанның басындағы аппақ орамалы сусып түсіп бара жатты айжан шошып оянды сыртқа беттеді телефон тұтқасын қолына алып гүлжанның үйіне телефон соқты тұтқаны ешкім көтермеген сайын жүрегі өрпіп кетті кіріп шап тыным таба алмады тек таң алаң бергенде ғана үйіне оралған гүлжан жайлап ішке енді балалары тым тырыс ұйықтап жатыр екен өздерінің жатын бөлмесіне жақындай түсіп тұрып қалды іштей қорқып кетті дыбысын білдірмей қыздарының бөлмесіне кіріп кетті есіктен енген адамды сезіп үлкен қызы тез оянды мама келдіңіз бе деді қуанып иә келдім шай қояйын әбіржіп кетіпсіз ғой қызы шығып кетті гүлжан қызының ыстық орнына қисая кетті әлден соң дабырлаған дыбыстар естілді бұл балалары болса керек сыртқа есіктің сарт етіп жабылғаны естілді де тағы тыныштық орнады әлден соң телефонға жан бітіп шырылдай жөнелді гүлжан алуға қорықты тұтқаны алуға емес алтайдың көзіне түсуге қорықты сырттан үйге кірген қызы тұтқаны көтерді гүлжан есікке құлағын тосып тыңдап тұрды мамам ұйықтап жатыр деді қызыда да ақылдылығын танытып кім ол деді гүлжан шыдамай есіктен басын шығарып айжан әпкем ғой не дейді ештеңе тынышсыңдар ма дейді ол қайдан естіген деп қайран қалды әлде алтай айтты ма екен осылай ой құшағында тұрғанда сырттан үлкен ұлының папа деген даусы естілді шырқыраған дауыстан шошынған бәрі сыртқа үдері шықты сарайдың ортасында жылап тұрған үлкен ұлын көргенде алдымен гүлжан ештеңеге түсінбей қалды алға түсіп жүгірген қызының есікке сүйінген қалпы талқысып бара жатқанын көріп есі шығып кетті асылып тұрған күйеуін көргенде гүлжан да есінен ауып өз алдына шыңғыра берді әңгіменің соңы қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытңыздар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінен өздеріңізге керекті ә, видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар 70 000 оқырман бар екен, 100 000 оқырманға жету үшін бар болғаны 30 000 оқырман қажет. Сондықтан давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.